Жанжалдың арты бала өліммен аяқталды. Астанадағы нөмірі 76-шы мектеп лицейде оқушы өз сыныптасының кеудесіне қалам сұғып жан тәсілім еткен. Жарақат салдарынан 8-ші сынып оқушысы оқиға орында жан тапсырды. Қазір осы дерек бойынша қылмыстығыс қозғалып тергеу басталды. Қайғылы оқиғаның мән-жайын тілшіміз Ильдар Бақпаев анықтап көрді. Барша астаналықтардың жағасын ұстатқан бүгінгі қайғылы оқиға нөмір 76-шы мектеп лицейінің мына тарих кабинетінде болған. Қазір мұнда тергеушілер өз жұмыстарын жүргізуде. Бауыр еті баласынан айырылған атана оқушының мұндай қатыгездікке не үшін барғандығына жауап таба алмай отыр. Азап ойды қазақлар жағдайдан жалпақ жұрттың жаны түршіксе, ұстаздар қауымы әлі есін жия алмай отыр. Биыл ғана елге есігін айқара ашып, бұдан тура 16 күн бұрын сабақты бастаған білім ұясының шәкірттері әлі танысып та, табысып та үлгере қоймаса керек. Жазатайым жанжал туып, бір-бірінің жағасына жармасқан қос оқушының да үлгерімі жақсы екен. Алайда бата тиме, қата тиген абайсыз соққының арты өлімге кеп соқты. Екі баланың да ата-аналары келді, шақырттық. Әрине, қабырғамызды қайыстырып тұр. Тек қана менің емес, бүткіл ұжымның өте бір сондай қайғылы қаза болып тұр. Ұстаздардың айтуынша оқиға орнына жедел жәрдем қызметі дер кезінде келіп жеткен. Алайда ақ халаттылар қанша қамқорлық жасағанмен бейгүнә баланы ажал тырнағынан арашалай алмады. Оқыс оқиға жөнінде қалалық ішкі істер қызметіне 11-ден өте хабар берілген. Алынған дене жарақатынан салдарынан 13 жасар кәмелетке толмаған оқушы көз жұмды. Осы дерек бойынша қазіргі уақытта тергеу амалдары жүріп жатыр және қылмыстық іс қозғалды. Бауыр еті баласының аяқ асты ажалы қаламсаптан келер деп кім ойлаған? Таңертең олын әлпештеп мектепке шығарып салып, енді аңырап қалған анасы қайта қауышпайтынын қайдан білсін? Ильдар Бақпаев, Назерке Әбдірахманқызы, Есбол Жамшитов, Астана.